Алматы қаласында нан өнімдерінің бағасы қымбаттады. Атап айтқанда тоқаш, печенье, круассандардың бағасы 5 теңгеге өсті. Алматы қаласының 90% аса тасымен қамтамасыз ететін Ақсай нан компаниясының өкілдері нан бағасының өсуін тарифтердің қымбаттауымен түсіндіреді. Для этого вам нужно написать. Нан бағасы қымбаттаған жоқ, тек кей өнімдер ғана қымбаттады. Жыл басынан бері газ, жарық қымбаттады. Біз оны көп тұтынамыз. Сол себепті біз өнімдердің бағасын өсірдік. Я не уполномочен. Нан өнімдері бағасының кенеттен көтерілуі Алматы халқының наразылығын оятты. Алматылықтар күнделікті тұтыныстағы өнімнің қымбаттауы қалтамызды қақты дейді. Это основной продукт, который необходим для народа. Я считаю, что это плохо. Ударит по бедным слоям населения. На хлеб не должны повышать никогда цены. Өзіміз Қазақстан нан өсіріп отырып қалай қымбаттағанына мен наразымын. Шындап айтқанда, біз мысалы бай-бай деп мақтанған мен Қазақстанда, нан қымбат қой. Өйткені нан бірінші біздің халықтың бірінші әл-ауқатына әсер етеді ғой. Нан сапасы, бағасы. Нан өнімдерінің бағасы зауытта ғана 5 теңгеге қымбаттаған, ал дүкен сөрелерінде олардың бағасы 25-30 теңгеге дейін өскен. Экономист Меруерт Махмұтова бағаның бұлай көтерілуіне ешқандай негіз жоқ деп есептейді. Ол енді күзде бидайды қалай жинап аламыз, соған байланысты болады. Қымбаттайды, қымбаттамайды. Бірақ бүгінгі күні өзіміздің көзіміз көріп отыр, сол қымбаттап жатыр. Электроэнергия қымбаттап жатыр. Және де басқа осы нанның бағасына кіретіндей коммуналдық төлемдердің бәрінің бағасы өсіп жатыр. Сондықтан әрине бізде бір жағынан үкімет әлеуметтік нан деп нанның бағасын қатты көтермеуге тырысады. Бірақ екінші жағынан бұл қатты қымбат емес нанмен бәріміз де пайдаланамыз. Экономистің болжауынша нан бағасы күзде күрт көтерілуі мүмкін. Себебі күз мезгілінде ұнның бағасы шарықтайды дейді.